Мынерде бир сұрақ қойыпты, күшті сұрақ, соны оқып берейінші чатта. Жасым 14-те дейді, ұятта болса айтайын, жасым 14-те, плюс өзімді жаңа қандырамын дейді. Енді түсінікті ғой, соны қалай қоюға болады дейді. Енді жігіттің сұрағы, бұл анонизм деп аталады бұны. А зачем қойып? Зачем қойып? Ол ары қарай жалғастыра бер и все. Ана қолың жүн-жүн болып кетеді депті біреу. Жоқ, қодан жүн болмайды. Ойым демеңіз. Ойнай берсін не? Ойнай берсін ары қарай. Кейін простатит болуы мүмкін дейді. Жоқ, анонизмнен простатит болмайды. Кім айтты оны сізге? Қайдан табуға болса нәрселерді? Енді қараңыз, қазір интернет ашық, порно фильмдер жетеді. Одан кейін екінің бірі жалаңаш жүреді, өкінішке орай. Бүксесін көрсетеді, аузын көрсетеді. Сосын ер адам одан қозады ғой. Қозғаннан кейін не бөлінеді? Сигнал кетеді мына жаққа. Так, мынау қожайын дайындалып отыр ұрық шығаруға деп. И сосын оны шығармаса не болады? Не болады. Содан кейін простит болуымын қайта. Сол себепті, құрметті әйел кісілер, жалынып жүріңіздер. Басқа еліктердің ауырып қалуына себепкер болып қалсаңыз, ұрпақ тарамай қалады, достар. Ұрпақ тарамай қалады. Как будто өзіңіз жасап жүргенде айттыңыз ғой. А? Біз кейде титтай нәрсені тым қатты үлкен мәселе қылып жібереміз. Зачем үйтіп? Керек емес. Ол қайта мынаған қазір жоқ болмайды, қолымнан жүн шығып кетеді, жаз жіберіпті, онсызда қолымда жүн бар дейді. Керісінше біз оны шектеген сайын ол одан сайын жасай бастайды. Қайта әбден жасасын, сосын уже жалығып кетеді да, жиіркене бастайды өзі, сосын қояды. Түсіндіңіз ба? А былай қарағанда қатты бір үлкен бір зиян жоқ ол жерде.